Эмин эмин сиздин айткандарыңызды бұлжытпай орындап отсак, бұдан да жақсы нәтижелерге жетуге болады ғой. Қазір егіп отқан 20-да 7 ғой ішінен. Ішіне дейтін 230 ба сондай түп бар. Қазір сәке сосын кішкене өнім көбейгесін, әлгі бұрынғы сұқынсыз жапырақтар бәрі кеткесін, жылыжайдың іші кәдімгідей кісі тартады. Өткендегі дейміз, өткенде түйнектер өспейді, күнде барып қарайсың, настроениең түседі. Солай еді, қазір де кіргенде әйтеуір бұзар бұзар самсап толып тұрады, соған қарап көңілің көтеріліп қалады. Сәке бүйтіп енді қыста бұндай өнім теріп отқан дейтін, ол кішкентай жерден мен үшін ол үлкен жетістік қой. Оның үстіне бірінші рет егіп отырмын қыста. Ассалаумағалейкум сәке, қалай, жақсы ба? Мына бүгінгі қиярлардың жағдайы, қиярлардың қазір жағдайы жаман емес, жақсы. Жапырақтары да жаңадан шыққан жапырақтар үстінде бәрі қақшиып тұр. Мыналар пасынкілер. Теретін қиярлары бар, жапырақтары таза. Ішінде мынандай кейбір жапырақтары бар, солып қалып жатқан, түбінен сынып кеткен ба? Қиярларда ондай майысық қисайған қазір ондай жоқ. Қазіргі іштің температурасы, мынау сәйкес судың температурасы 26. Бәрінде кейбіреулер мынандай әлі бар, екі үшеуден мынандай мына жерде тұр.